Мынау ауылдың шетіндегі келесі бұлақ мінекей. Кәдімгі міне Билайнның вышкасы тұр. Менің машинам міне. Бұл ауылдың ішінде ағып жатыр мінекей. Ауылға кіргеннен кейін осындай керемет бұлақ. Бала кезімізде осы жерге келетін едік үнемі. Міне әрі қарай жалғасып жатыр. Біз мына жағынан келдік мінекей. Сол жалғасып ауылдың ішіне дейін осылай, ауылдың ішінде де бұлақ, міне мынаның бәрі бұлақ болып кетеді. Әрі қарай мына жағалай береді бүйтіп. Біздің ауыл Жарқамыс ауылы. Осы қырдың астының бәрі бұлақ. Әрі қарай кете береді. Нәр көк шатырдың тұсында тағы бір екі бұлақ бар. Теректер өсіп тұр ғой әнекей, жиде талдармен. Сылдырлаған. Біздің қазір келіп мына жерге отырып 100 грамм ішіп бутылкасын лақтырып кеткен. Жардың астынан ағып жатыр бұл да. Осындай